Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін сіздермен 122-ші сабақ жазбаша көбейту және бөлу алгоритмін қолдану тақырыбын өтеміз. Бірінші есепке қарай қояйық. Бізден сұрап отыр, сәйкес келетін сандарды таңдап, суреттегі жазушылардың шығармалары мен кейіпкерлерін ата дейді. 140 болады. Яғни Николай Носовтың шығармасы 140 бұл бізде нау еріншек балая. Мультфильміздер білесіздер балалар. Енді 620 қосу 680 шығу керек. Ол үшін 620-ды 680-ді алып тастаймыз. Сол кезде 60 шығады. Екінші шығармасы ол мына ертегі екен балалар. Алан Милан 930-ды 30-ға бөлемізде, сонда мына бос орынға қоя аламыз. 930-ды 30-ға бөлейік, сонда 3 10 31 шығады екен. Ол бізде мына Бенни Пихпа сол ертегі екен Алан Милландікі. Енді 930-ды 10-ға бөлейміз, сонда 93 болады. 93 ол бізде оқасы. Қоянның ертегісі екені балар. Енді Астрид Линдгрен. Линдгрен-ка. 230-дан 150-ді алып тастаймыз. Сонда мына орын шығады. 230-дан 150-ді алғанда 80 шығады екен. 80 ол бізде мына ертегі. Енді 230-дан 70-ді алып тастаймыз. Сонда 160 шығады екене. Не? Карлсонның мультфильмі ғой, балалар, е? Білеміз бәріміз. Екінші есеп. Есепте деп тұр. 240 сантиметрді бөлеміз 4-ге. Сонда 61 сантиметр шығады екен. 135 килограммды 5-ге көбейтеміз. 675 килограмм шығады. Сіздер баған түрінде көбейтіңіздер. 2 метр 48 сантиметрді 4-ке бөлеміз. Ол үшін біз 248 сантиметр деп метрімізді сантиметрге айналдырып аламыз. Сонда 248-ді 4-ке бөлгенде 62 сантиметр шығады екен. 568 дециметрді 4-ке бөлеміз. Сонда 142 дециметр шығады екен. 800 килограммды 5-ке бөлеміз. Сонда 160 килограмм шығады екен. 126 центрді 2-ге бөлеміз, сонда 63 центр шығады екен. Центнер шығады екен. 721-ді 7-ге 721 метрді 7-ге көбейтеміз, сонда көбейтеміз емес балалар. Мүждемен бөліп қойыппын. Көбейтеміз де. А жоқ, бөлеміз дұрыс. 721-ді 7-ге бөлеміз, сонда 103 метр шығады екен. 918-ді 2-ге бөлеміз, сонда 459 сантиметр шығады екен. 53 сантиметр 4 миллиметрді, бірінші біз миллиметрге айналдырайық, сонда 534 миллиметр шығады. Енді 13-ге бөлеміз, сонда 178 миллиметр шықты. Біз оны 17 сантиметр 8 миллиметр деп өзгертіп аламыз. Үшінші есеп, теңдеулерді шеш деп тұр. 988 алынғанысы тең 128 көбейтілген 5. Теңдеудің оң жағын сол күйі жазамыз. 128 бен 5-ті көбейтеміз. Сонда 640 шықты. Енді сыны тауып алайық. Ол үшін 988-ден 640-ты алып тастаймыз. Сонда жауабы 348 шығады екен. Екінші есеп. 1000 алу А тең 630 бөлінген 2. Теңдеудің оң жағын сол күйі жазамыз.
теңдеудің теңдеудің сол жағын сол күйі жазамыз. Теңдеудің оң жағындағы 632 бөлеміз, сонда 315 шығады екен. Енді аны тауып алайық. Аны табу үшін 1000-нан 315-ті алып тастаймыз. Сонда амыз тең екен 685-ге. Есебіміз дұрыс шыққан білу үшін мына 1000-нан 685-ті алып тастаймыз. Яғни аның орнына 685-ті қоямыз. Сонда 315 шығады екен. Есеп дұрыс деген сөз. 4-ші есеп. Бұл бізде мәселе есеп екен. Карлсонның үйінде дейді 240 тосап бар деп тұр. Оның 5-тен 1-і құлпынайдан дейді. Яғни 5-ке бөліп, 5-ке бөлімізде 48 құлпынай бар екен. Ал 2-ден 1-і қараөріктен дейді. 240-ті 2-ке бөлімізде 120 қараөрік бар екен. Ал қалғаны шиеден қайнатылған дейді. Сонда бізден сұрапты шие тосабы қанша деп. Ол үшін біз осы құлпынай мен қараөріктің санын шығарып аламыз. 168 қорап екен. Енді жалпы 240-тан осы 168 алып тастаймыз. Сонда 72 шие бар екен Карлсонның үйінде. Әй есебі. Сенбі күні Винни Үрпек 16 килограмм бал жинады дейді. Бұл оның бір апта ішінде жинаған балының 4-тен 1 бөлігі дейді. Яғни 4-тен 1 бөлігі екен. Винни Үрпек бір аптада барлығы қанша литр бал жинады дейді. Ол үшін біз 16-ны 1-ге бөліп, 4-тен 1-ден оны 4-ке көбейтеміз. Сонда 64 килограмм Винни Үрпек бал жинаған екен. 5-ші есеп. Кесте бойынша есеп құрастырып жазыңдар және оның мәнін тап деп тұр. Яғни мынау бізде 402 қосылғыш, қосылғыш қосындының мәні дейді. Яғни 402-ні 2-ге көбейтеміз, оған 160-ты қосамыз. Сонда 804 болады екен, оған 160-ты қосақ 964 шығады екен. Екіншісі, 78-ді 0-ға көбейтеміз, 0 болады. 505-ті 5-ке бөлеміз, 101 болады. Екеуін қосамыз, сонда 101 шығады екен. Үшінші есеп, 890 және 560 бөлінген 70 дейді. 560-ті 70-ке бөлгенде 8 шығады. 890-ға 8-ді қосамыз, 898 шығады екен. Төртіншісі, 86 бөлінген 1, қосамыз 45 бөлінген 3-ті дейді. Сонда 101 шығады екен. Өрнегі, азайғыш, азайтқыш. Яғни 860-тан 96 мен 48-дің бөлінгенін азайт деп тұр. Сөйтіп айырманың мәнін жаз дейді. Бірінші есепте 858 шығады екен. Екіншісі, 2-ні 204-ге көбейтсек 408, 408-ні 300 бөліп алып тастаймыз, 107 шықты. Үшінші, 800-ді 4-ке бөлеміз 200, 9-ді 11-ге көбейтеміз 99, сонда 299 алып тастаймыз, 201 шығады екен. Төртінші, 54-ті 1-ге көбейтсек 54 болады, 78-ді 78-ге бөлсек 1, 54-тен 1-ді алып тастаймыз, 53 шығады екен. Алтыншы есеп. Дым білмеске өрнектер бойынша есептер құрастыруға көмектес дейді. Яғни жаңа бірінші дегі ертегіміздің аты ол дым білмес екене балалар. 45-ке 25-ті қосамыз. 70 шықты. 70-ке 3-ті қосамыз. Сонда 210 шықты. Екінші. 450-ді 250-ге қосамыз бірінші. Сонда 700 шықты. Екінші. 5-ке бөлеміз оны. 140 шықты. Мына жерде де бірінші жақшаның ішін орындаймыз. 85-ге 25-ті қосамыз. 110-нан 40-ты алып тастаймыз. 70 шығады екен. Төртінші есеп. Бірінші көбейтуді орындап аламыз балалары. 120-ны 40-қа бөлген көбейткенде 480. 500-ден 480-ді алып тастаймыз. 20 шығады екен. Жетінші есеп. Бізге ұзындықтары 1 дециметр, 28 мм, 4 сантиметр және 5 мм болатын кесінділерсіз деп тұр. Яғни аналарды кесінділеріміз. Осы кесінділердің ең ұзыны қайсы, ең қысқасы қайсы дейді. Яғни ең қысқа кесінді ең ұзынынан қанша ұзын екендігін анықта деп тұр. Ол үшін 1 дециметрді бәрін миллиметрға айналдырып аламыз. 1 дециметріміз 100 миллиметр екен. 28 миллиметр, 4 сантиметр, 40 миллиметр, 5 миллиметр. Ең үлкені 100, ең қысқасы 5. 100-ден 5 алып тастаймыз, сонда ең ұзыннан ең қысқының арасы
95 миллиметр екен. Алтыншы есеп. Белгісіз санды А әріпімен белгілеңдер дейді. Кешінде балармен X деп белгілеп қойыңыздар, А деп белгілеңіздер. Теңдеулер жаз және есепте дейді. Егер белгісіз санды 4 есе кемдетін болсақ дейді. Белгісіз санды 4 есе кемдетін болсақ, яғни бөлсек, онда 210 шығады дейді. Сонда белгісіз санымыз тең 210-ды 4-ке көбейтеміз. Сонда белгісіз санымыз 840 болады екен. Әйелінегі. Белгісіз саннан дейді 450-ді алып тастайсақ дейді. Яғни X-тан 450-ді алып тастайсақ дейді. Сонда 58 шығады дейді. Белгісіз сан X-тен 58-де 450-ді қосамыз. Сонда бізде белгісіз санымыз X-іміз, яғни 510 екен. 9-ші есеп. Кітап дүкенінде кітап салу үшін дейді. Алмас, кәмшат, гауһар, болат және нұржан дейді. Кезекте тұрды дейді. Алмас кәмшаттан бұрын дейді. Алмас кәмшаттан бұрын, кәмшаттың алдында тұр, бұрын дейді. Бірақ нұржаннан кейін тұр дейді. Нұржанды жоғарыға көтерткенбіз. Нұржан бірінші тұр екен. Бірақ нұржаннан кейін тұр дейді. Гауһар мен нұржан қатар тұрған, Гауһар мен нұржан қатар тұрған жоқ дейді. Бұл дұрыс деген сөз. Ал болат нұржанның да дейді. Нұржанның да, алмастың да, Гауһардың да қасында тұрған жоқ дейді. Сонда болат мына жерде тұр деген сөз. Балалар кезекте қандай ретпен тұр? Сонда кезекте бірінші нұржан, кейін алмас, кейін болат, болаттан кейін кәмшат тұр, кәмшаттан кейін гауһар тұр. Яғни осылай кезекпен тұрған екен балалар. Осымен сабағымыз аяқталды балалар. Түсінбеген сұрақтарыңызды комментарияға қалдырыңыздар. Сабақ ұнаса каналыма тіркеліп, лайк басып, жылы лебіздеріңді білдіруді ұмытпаңдар балалар. Сау болыңыздар.